Атырау қалам деп аталған квесте өңір тарихын насихаттауға басымдық берілді. 25 қатысушы саябақ аумағында жасырылған жұмбақтарды шешіп, кезеңдерден өтті. Квестке мәдени бірлестіктердің, ассамблея жастарының және үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысқан. Бүгінгі жалпы ұйымдастырылып атқан этноквест, менің Атырау қалам атты этноквест болып саналады. Ол бізде Атырау облысы Қазақстан халқы ассамблеясы, ассамблея жастары мен үкіметтік емес ұйымдарды біріктіру мақсатында және де қаламыздың осы тарихын білу мақсатында осындай этноквест ұйымдастырылып жатыр. Қазір бізде ойыншыларымыз өздерінің тапсырмаларын орындауға кетті. Жақында осы этноквест бітетін болады. Жалпы енді қазір бізде 4 команда жиналды, 16 қатысушыдан 4 команда жиналды. Бәрі өздерінің тапсырмаларын орындап жатыр. Этноквест қызықты өтуде. Этноквест бірнеше кезеңнен тұрды. Соның ішінде жұмбақтар, логикалық тапсырмалар беріліп, қатысушылардың біліктілігі сыналды. Тапсырмалардың қиындығына қарамастан, командалар жақсы өнер көрсетті. Я участвовала в этноквесте. Я вообще сама состою в ассамблее. Мен өзім ассамблея жастары қатарынанмын. Маған өте ұнап жатыр. Өте қызықты өтуде. Мен әрқашан қаладағы іс-шараларға белсене қатысып жүремін. Тапсырмалар бір жерде қиын, бір жерде жеңіл болды. Мысалы, ән айту немесе жай ғана параққа кейбір тапсырмаларды толтыру негізінде қызықты өтіп жатыр. Барлық қатысушыларға арнайы дипломдар табыс етілді. Сондай-ақ, олар жақсы көңіл күй мен жаңа достар тапты. Алдағы уақытта ассамблея жастары әлі де рухани іс-шараларды ұйымдастыруды қолға алмақ. Лаура Кисметова, Данияр Шункоев, Нұраман Самиғоллаев, жаңалық қызметі.